ал Қазақстан мен Өзбекстан арал проблемасын талқылады. Самарқандта сенаторлардың қатысуымен екі жақты ынтымақтастық жөніндегі комиссияның кезекті отырысы өтті. Жоғары палата спикері Мәулен Әшімбаев арал мәселесіне оның салдарын жоюға қатысты бірлескен жұмысқа баса назар аударды. Өңіраралық және шекара маңындағы ынтымақтастықты дамыту мен бауырластық байланыстарын нығайту қажеттігі атап өтілді. Өзбекстан Олий мәжілісі сенатының төрайымы Танзила Нарбаева парламентаралық ынтымақтастықты қалыптастыру жолында жүйелі жұмыс жүргізген Қазақстанға өз алғысын білдірді. Отырыста сайлауды бақылау жөніндегі мониторингтік миссиялар кезінде бірлескен жұмыс барысы да сөз болды. Сондай-ақ жиналғандар туризмді дамыту, су ресурстарын басқару, Орталық Азияда қауіпсіздікті қамтамасыз ету және тартылған теңіз салдарын жоюға белсенді атсалысатынын жеткізді. Біріккен ұлттар ұйымы және барлық әлемде қоғамдастық аралдың қорғауын қазіргі таңдағы жаһандық экологиялық проблемалардың бірі ретінде атады. Қазақстан мен Өзбекстан арал өңіріндегі жағдайды айтарлықтай тұрақтандыруға мүмкіндік беретін тиісті шараларды және жобаларды іске асыруда. Бүгінгі отырыс кезінде біздің депутат әріптестеріміз арал проблемасын шешу жолында парламенттеріміз тарапынан атқарылатын бірлескен жұмысқа қатысты тың идеялар мен ұсыныстарын ортаға салады деп үміттенеміз.